Антикалық грек әдебиеті. Антикалық грек әдебиеті және Гомердің шығармашылығы. Бүгінгі қарастырылатын мәселелер. Және де төменде негізгі әдебиеттер көрсетілген античные мифы в изобразительном искусстве және ең біздің қолжетімді әдебиеттеріміздің бірі бұл Кунның ежелгі Греция мифтері мен аңыздары және өнердің ықшам тарихы, Ривкиннің еңбектері античное искусство, малая история искусства және де басқа еңбектерді атап өтуімізге болады. Жалпы антикалық мәдениет бұл ежелгі Греция мен Рим мәдениетінің әлемдік өркениеттегі үлкен орнынан көрінеді деп айтуымызға болады. Антикалық мәдениет латын тілінен енген антикус, яғни көне дүние, ежелгі деген қадым заман деген мағынаны білдіретін ежелгі грек және Рим мәдениетінің біздің заманымызға дейінгі 12-1 ғасырлар аралығын қамтитын дәстүрлерінің, құндылықтарының, идеяларының, өнерінің, мұраттарының тұтас жүйесі деп қабылдауымыз керек. Яғни антикалық мәдениет адамзат өркениеттілігінің ең басты ошақтарының бірі деп қабылданады. Ол европалық мәдениеттің архетипіне жатады. Зерттеушілер антикалық мәдениеттің архаикалық, классикалық, эллинистік және римдік кезеңдерін атап өтеді. Антикалық мәдениеттің соңы 476 жыл деп есептеледі, яғни бұл тарихта белгілі Батыс Рим империясының құлау кезеңімен байланысты. Антикалық мәдениетте қазіргі білімнің барлық ежелден тамырын тартқан философияның, әдебиеттің, құқықтың, жалпы кітап мәдениетінің іргетасы осы антикалық дәуірде қаланғаны белгілі. Яғни қайта өрлеу дәуірінде антик термині қабылданды. Бұл терминді енгізген итальян ойшыл гуманистері осы грек-рим мәдениетімен байланыстырып қолданғаны белгілі. Осындай көне мемлекеттердің мол мәдени мұрасы Европаның барлық халықтарының өнерінде, көркем әдебиетінде, философиясында, барлық өнер салаларында өзінің көрінісін бере отырып, және де саяси, құқықтық көзқарастарының қалыптасуына елеулі ықпал жасағаны тарихтан белгілі. Ежелгі грек тіл білімі, яғни тіл білімі бұл Гомердің есімімен тікелей байланысты. Оның Илиада, Одиссея сынды еңбектерін атап өтуіміз керек. Өмір жылдары Гомердің біздің заманымызға дейінгі 12-8 ғасырлар шамасы. Туған жері Саламин, Колофен, Смирна, Афина, Аргос, Родос және Иос. Неге бұл 7 қаланы атап отырғанымызды қазір түсіндіріп өтеміз. Яғни ұлттық грек ұстазы Сократ елеулі қалған дүниелері Илиада мен Одиссей. Гомер жалпы ежелгі Грекияның эпикалық ақыны, өлеңдері мен дастандарын ел аралап жүріп шекті аспаптың әуеніне қосылып айтып шығарған. Гомердің шығармаларының кейбір тұстары, соның ішінде Илиада, Одиссея дастандары 7-8 ғасырларда кеңінен тарағаны белгілі. Абайдың 27 сөзінде де Гомер есімі аталады, ұстазы Сократ. Жалпы Илиада көне грек халқының жыры, автор Гомер болып есептеледі. Грек әдебиетінің ежелгі ескерткіші Илиада. Шын мәнісінде осы антикалық поэмалардың авторы ретінде ұлы ақын соқыр Гомер деп есептелген. Және де бұл антикалық поэмалардың Илиада, Одиссеяның шығарылған уақыты туралы ешқандай мәлімет жоқ. Сондықтан бұл екі поэмаға қатысты күні бүгінге дейін шешілмеген күрделі мәселелер көп. Бұндай мәселелер әдебиетте Гомер мәселесі ретінде қарастырылады. Гомер мәселесімен Аристотель, Лампаский және Зенодот, Аристарх айналысқан деп айтуымыз керек. Страбонның жазбаларына назар аударсақ, эоликтердің қаласы Смирнада, Измирде 4 бұрышты айлақта Гомер храмы және ағаштан ойылған Гомер мүсіні бар. Гомерді меншіктеуге олардың себебі жеткілікті. Гомерик аталған мыс ақшада шығарған осылар деп мәлімдегені белгілі.
Яйленканың жазбаларына назар аударсақ, тағы бір ол ақын Гомер есімі Кіші Азия халықтарының сөзінен шыққан грек тіліне аударғанда ол соқыр деген мағынаға ие болған деседі. Көптеген зерттеушілер Гомер есімі ақынның шын есімі екеніне күдік келтіргенімен, ол Гомер болып тарихта қалды. Гректерде мұндай кісінің аты жоқ, гректер оның мағынасын мүлде ұқпайды, сондықтан тұтқын соқыр деп түсіндіруге тырысады дейді. Ұлы ақын грек болмай жастайынан грек тілін меңгерген варвар болуы да ғажап емес деген тұжырым жасайды. Жалпы алғанда бұл Илиада және Одиссея поэмаларына назар аударсақ, Илиада 15700 өлеңнен тұрады. Оны антик ғалымдар 24 кітапқа бөлген. Грек алфавитіндегі әріптердің саны бойынша Илиадада соғыстың 10 жылында оқиғалар суреттелсе, поэмада соғыстың қалай басталғаны оның барысы жөнінде айтылмайды. Бірінші өлеңінде айтылғандай, гнев богини Ахиллеса, Пелеева сына, яғни Ахилл, Фессалиялық патша Пелей мен теңіз құдайы Фетиданың ұлы екені белгілі. Ахейлік батырлардың ең батылы, Илиада поэмасының негізгі кейіпкері. Ал Одиссея бұл көне грек эпосы, бұл Гомердің екінші поэмасы екені белгілі. Троя соғысынан қайтып келе жатқан Итак аралының патшасы Одиссейдің басынан кешкен шытырман оқиғаларына негізделген поэма. Одиссеяның негізгі сюжеті екеудің оралуы. Одиссеяда 24 кітапқа бөлінген. Одиссеяда бұл сюжет жартылай беріледі. Әкесі мен ұлының кездесуі, яғни ұрысқа дейінгі сюжет алынған деп айтуымыз керек. Грек антологиясында Гомердің отаны деп аталатын 7 қала бар деп көрсетеді. Илиада эпосын зерттеуші Зайцев, яғни бұл Смирна, Колофон, Хиос, Пилос, Аргос, Афина, Итака. Осындай керемет екі поэма жазып қалдырған ұлы ақын Гомердің туған жері деген атаққа осы 7 қала таласқаны белгілі. Бұл жөнінде барлық деректерге назар аударатын болсақ, Гомердің атын ең алғаш атаған Хорезм мейлік орта ғасырдың белгілі ғалым Абу-Райхан Бируни деп беріледі. Қазақ Совет энциклопедиясының 1973 жылы шыққан 3-ші томында. Сонымен қатар осы энциклопедияда Гомердің грек елінде туып өскенін тарихшы Ибн Аль-Кифи дәлелдеген деп көрсетілген. Гомер поэмаларын Шоқан Уәлихановтың Манас эпосымен салыстыра зерттеп құнды пікірлер айтқаны да белгілі. Гомер поэмалары бірнеше ұрпақ ауыздан ауызға тарап жетті. Біздің дәуірімізге дейінгі 6 ғасырда ғана бұл поэмалар жазылып алынған. Грецияның сол кезеңде барлық мектептерінде, кейін грек Македон жаулаушылары шығыс жерорта теңіз аймағында құрған эллинистік мемлекеттерінің мектептерінде, Рим империясында барлық мектептерде оқып үйретілген. Поэмалар үлкен мейрамдарда орындалып, оларды айтатын жыршыларды рапсод деп атаған. Гомердің поэмалары салтанатты өлең, кекзаммен жазылған.